Ассалаумағалейкум. Мен Жасұлан Сыздық, және бұл екінші біздің инвестиция жайлы сабақ. Сонымен екінші сабақ бізде тек қана әрекетке, нәтиже шығаруға ұмтыламыз. Бірінші сабақта біз жалпы инвестицияның не екенін, сол туралы біраз түсініктемелерді сіңірдік. Енді қазір әрекет жасайтын кез келді. Сонымен Қазақстанның қор биржасы ол КСЭ. 1993 жылы құрылған, штаб-пәтері Алматы қаласында орналасқан, тмд мемлекеттері бойынша капитализация жағынан екінші орын алады. Астында ссылкасы тұр, сілтемесі. Ссылканың бәрі осындай асты сызық болып тұрады. Жазулардың соны бассаңыздар, ол белсенді. Және бұл сабақтың осы қазіргі слайдты мен төмендегі осы видеоның аса төменде сілтемеге орнатып қоямын. Өздеріңізге көшіріп алып, ішін ашып, белсенді сілтемелерді басып, керекті брокерлеріңізді таңдап, ары қарап жұмыс істеуге ыңғайлы болсын деген жолмен бәрін жасадым. Сондықтан бәрін өздеріңізге көшіріп аласыздар кейін. Сонымен инвестицияға бірінші қадам ол неден басталады? Ол мына лицензияны тексеруден басталады. Қазақстанда егер сіз трейдер емес, спекулянт емес, ұзақ мерзімді инвестиция жасайтын болсаңыз, сізге міндетті түрде Қазақстан мемлекетінің ұлттық банкісынан берілген лицензиясы бар брокерлерді таңдау керек. Себебі ол мысалы тікелей сіз акционерлік қоғамнан акцияларын сатып ала алмайсыз. Ол өйткені заңсыз. Заңмен реттелетін ұлттық банктың өзі осындай лицензияларды шығарады, және оны барлық лицензияны бермей тұрып, брокерларға оны әбден тексеріп, барлық квалификациялық дәрежесін, опытын, басқа да неше түрлі керекті ақпараттар көздерінен бәрін тексеріп, сенімді брокерға ғана лицензия беріледі. Сондықтан бірінші сіздің жасайтын қадамыңыз ол брокерді таңдау. Брокерді таңдаған кезде осындай құжаттарын тексеріп, дұрыстап іріктеп алу. Қазақстанда 22 брокер бар екен. Оның барлығы осы бағалы қағаздар деп айта алмаймын. Енді ішінде жаңағы сырье дейді ғой, мұнай жағынан, немесе қазбалы байлықтар жағынан, немесе бағалы жаңағы металдар жағынан болуы мүмкін. Сондай страхование дейді, страховка жақтарынан болуы мүмкін. Сондай компаниялар өте көп. Сондықтан осының бәрі 22 брокер, және соның ішіндегі ең үздік деген брокерлік компания ол Қазпошта, Freedom Finance, Халық Финанс. Астында сілтеме тұр, бассаңыздар, өздеріңіз сол компанияларды көресіздер. Брокерлерді таңдағанда неге назар аудару керек? Өз қызметі үшін қайсы брокер пайыздық комиссияны төмен алады, және қандай жақсы шетелдік болсын, мысалы америкалық, европалық акцияларды ұсынады, соған қарап таңдаған дұрыс. Себебі сіз көбінесе шетелдік компаниялардың акцияларын сатып аласыз, себебі доллармен, евромен, жаңағыда бірінші сабақта айтып өткендей, доллармен, евромен сіз инвестиция жасауыңыз керек, инфляцияға шалдықпау үшін. Сондықтан оң жақта тұрған мысалы SMS үшін, мысалы шотты ашу үшін, жабу үшін, немесе жаңағы ақшаны салған кезде, шешкен кезде алып қалатын комиссиялық нелері бар, ұстамдар бар. Соның бәрін қарай отырып, қайсысы сізге тиімді, соны таңдайсыз. Мынау үш компания менің өзімнің жеке брокерларым. Бұл жерде мысалы Қазақстан Республикасында мемлекеттік лицензиясы бар тек қана жалғыз компания, ол Freedom Finance, осы үш брокердің ішінде.
астында сілтемелері тұр, бассаңыздар ашылады. Қазақстан Республикасында лицензиясы жоқ әлемдік, бірақ әлем бойынша қызмет көрсететін тиімді брокерлардың бірі, ол нағыз Уолл-стриттің өзінде жұмыс істеп жатқан алпауыт компанияның бірі, ол Interactive Brokers. Бұл туралы біраз естігендеріңіз бар шығар. Естімесеңіздер, біраз оқып, ақпараттарды ізденсеңіздер осы компания туралы болады. Бұл жерде енді трейдингпен айналысуға да болады, және лицензияны біраз сатып алып, ұзақ мерзімге де пайдалануға болады. Бірақ тағы да айтамын, қазақстандық мемлекеттік лицензиясы бар компаниялар жақсырақ. Сонымен мынау үшінші тұрған компания, бұл Қазақстан Республикасында лицензиясы жоқ, және бұл тек қана трейдинг үшін арналған компания. Capital.com, бұл жерде қысқа мерзімді сатып аласыз, сатасыз, спекуляция жасау арқылы біраз пайда табасыз. Мен қазір енді трейдингтік жолды енді меңгеріп, енді оқып жүрмін, сондықтан да практикада енді қолданып жатырмын. Өте ыңғайлы мобильдік приложениесі бар, және неден компьютерден де қарауға болады, сондай ыңғайлы жақтары көп. Менің тағы да айта кететінім, бұл брокерлардың ешқайсысын мен жарнамалап жатқан жоқпын. Бұл тек қана өзімнің қолданатын брокерлік компанияларым, сондықтан да сіздер өздеріңіз ізденіп, өздеріңіз қарап, іріктеп сөйтіп алған дұрыс. Ешқайсыңызға бұл компанияларды айтсам болады, осы компанияларға тіркелу керек деп жатқан жоқ. Өз таңдауларыңызды өздеріңіз жасаңыздар. Бұл менің тек қана таңдауым. Осы компаниялар арқылы жұмыс істеген маған ыңғайлырақ, сондықтан да осылай таңдадым. Бағалы қағаздарды сатып алу барысында сіздер осындай мына сурет, астында сурет тұр, осыны қараңыздар, осындай нелерге кездесесіздер, қиындықтарға. Бұны қиындық деп айта алмаймын, просто бірінші рет көргенде түсініксіз болуы мүмкін. Сондықтан да айта кетейін, атап бәрін. Мынау суреттегі қызыл мен жасыл, ол стакан деп аталады. Және стаканның жоғарғы жағында, қызыл жағында, яғни сатушылар отырады, ал төменгі жағында, жасыл жағында сатып алушылар отырады. Ал ортасындағы ақ жолақта қазіргі таңдағы сол компанияның нарықтық бағасы. Сонымен бұл жерде компанияның ең үстінде жоғары жағында, енді қай жерде қалай жазылатынын білмеймін, әртүрлі брокерде әртүрлі шығар. Сондықтан да компанияның биржада қысқаша атауы болады. Компанияларды ешқашан биржада толықтай жазбайды. Сіз іздеген кезде осындай қысқаша атаумен іздеп табасыз. Сонымен екінші көрсетілетін бұл мысалы мынау бағам. Бағалардың бағасы, мынау төменгілер бәрі бірдей, көрдіңіздер өздеріңіз. Бағалардың бағам. Мынау жалпы стакан. Жаңа айтып кеттім оның бәрін. Ал мынау тұрғандар, олар бағалы қағаздардың саны. Мысалы, мынау брокер осындай бағамен 3 бағалы қағаз сатып алғысы келеді. Ал мынау брокер мынанша бағалы қағаз сатып жатыр, бірақ осындай бағамен ұсынып жатыр. Түсінікті да? Ал мына жақта сіздер өздеріңіз таңдайсыздар, рыночный дейді, нарықтық баға, лимиттік баға, сол күндегі ең төмен баға, немесе сол күндегі ең жоғары бағамен сатып алуға болады деген сияқты, сондай мына жерде мынаны бассаңыздар ашылады, соның үшін таңдап аласыздар. Көбісі ұзақ мерзімді алатындар қазіргі нарықтық бағамен ала салады. Өйткені өзіңіз таңдау жасап, өзіңіздің бағаңызды қоятын болсаңыз, мен мысалы осындай бағамен алғым келеді деп, онда сіз сол бағаны нарықта сол бағаға тепе-тең келуін күтесіз. Оған біраз уақыт кетуі мүмкін. Ол бағаға келмей, жоғары қарап көтеріліп те кетуі мүмкін. Сондықтан да ұзақ мерзімді инвесторлардың бәрі нарықтық бағамен ала салады.
Ал мына жақта настройка приказа дейді. Мен жаңа айтып кеттім ғой, трейдинг дейді, спекулянттар дейді. Оның бәрі осы приказды өзінің бағасын қойып, қанша сатып алу керек және қай кезде оны сату керек, немесе приказды қай кезде жабу керек деген сияқты сондай настройкалар дейді ғой, жасап, мынау жасыл жолақты басады. Сол кезде сіз нарықтық бағамен сатып аласыз, немесе трейдер болсаңыз осы бағамен сатып аласыз. Сөйтіп приказыңыз орындалады. Негізі ұзақ мерзімді инвестицияда қайта бағаға жалтақтай берудің қажеті жоқ. Портфеліңізге қарай бермеңіз. Бір рет сатып алдыңыз, ол туралы ұмытып кетіңіз негізі. Сол ұмытып кеткен дұрыс. Себебі сіз қазір күніге сатып алған бағалы қағазыңызды қарап отырсаңыз, ол бір түсіп, бір көтеріліп жатады. Сол кезде қатты түсіп жатса, сіз психологиялық түрде шошып, қорқып, тез ойбайынан түсіп жатыр, одан да түспей тұрғанда сатып жіберейін деп, өзіңіз сатып алған бағадан да төмен сатып жіберіп, сосын аяқ астынан ол көтеріліп кетсе баға, біраз жүрегіңіз ауырып қалуы мүмкін. Өзіңізді ондай психологиялық неге итермелемеңіз. Сондықтан да ұзақ мерзімді инвесторсыз ба, сатып алыңыз, сонымен ұмытып кетіңіз. Негізі әлемге әйгілі ата аңызға айналған Уоррен Баффет деген белгілі инвестор былай айтады: бағалы қағаз сатып алған соң, оның бар екенін 3-5 жылға ұмытып кеткен жөн. Өте дұрыс айтады. Сонда барып сіз оның таза кірісін көресіз, өйткені тренд әр уақытта жоғары көтеріледі. Ол күніге былай түсіп көтеріліп жатуы мүмкін, бірақ ұзақ мерзімге алған кезде ол көтерілу үстінде болады. Сонымен үй жұмысы. Қазір осы сабақтан, осы видеоны қарап отырсаңыздар, астында сілтемеде осы PDF форматта мен осы сабақты тіркеп қойдым. Соны өздеріңізге көшіріп алыңыздар. Оның ішін ашсаңыздар, осы жаңағы сілтемелердің бәрі белсенді, бассаңыздар ашыла береді. Сондықтан брокерді таңдаймыз. Таңдаған брокеріңізді не үшін оны таңдадыңыз, оның қандай тиімді жақтары бар екенін, оның бәрін группада жазамыз. Осындай себептен мен оны таңдадым деген сияқты. Немесе группада қазір адамның жиналғанына байланысты, мысалы, бір адам қалуы мүмкін. Сондықтан да жалғыз сіз ғана болсаңыз, онда тікелей маған жазыңыз. Не үшін оны таңдадыңыз, қандай себеппен деген сияқты сондай мәселелермен телеграмға жазыңыздар. Сонымен брокерлік шот ашамыз және қазақстандық компанияны, қазақстандық отандық компанияларды қолдау үшін бірінші қазақстандық компаниялардан акцияларын сатып аламыз, көрсетеміз. Сонымен келесі сабаққа дейін көріскенше сау болыңыздар. Үй жұмысын күтемін міндетті түрде. Сондықтан соның бәрін орындаңыздар. Әрекет ету керек. Әрекет түбі берекет. Нәтиже шығарайық. Сау болыңыз.